Ассалаумағалейкум, ардақты ағайындарымызды бұрыштама каналы қайтадан оралдық. Сонымен 22 қыркүйек күні Қазақстан және Беларусь арасында ойын өтетін болады. Астана алаңында енді екі құраманың соңғы 5 ойынына назар аударатын болсақ, Қазақстан ұлттық құрамасы сол 5 ойынның ішінде 2 рет тең түсіп, 3 рет Беларусь елінен жеңілген болатын. Айта кетерлік жайт, біздің ұлттық құрама Беларусь ұлттық құрамасын ешқашан жеңіп көрмеген екен. Ал ойын алдындағы кестеге назар аударатын болсақ, Қазақстан ұлттық құрамасы көш бастап тұр, 10 ұпаймен гол айырмасы 4-ке тең. Ал Беларусь ұлттық құрамасына қарайтын болсақ, олар соңғы орында тұр, 2 ұпаймен гол айырмасы минус 3-ке тең. Кестеге назар аударатын болсақ, бұл жерде бұл ойын фаворит пен аутсайдер арасындағы ойын. Бірақ Қазақстан ұлттық құрамасы үшін дәл кестедегідей оп-оңай бола ма? Кеттік, болжаймыз. Бірінші қарастыратын аспектіміз ол негізгі құрам жайлы. Негізгі құрамға назар аударатын болсақ, Қазақстан ұлттық құрамасы 5-4-1 жүйесімен ойнайтын болады. Бұл жерде өзгерістерге назар аударатын болсақ, қорғаушылар сапында оң жақта Бағдат Қайыровтың орнына енді негізгі латералымыз Марат Быстров ойнайтын болады. Ал орталық алаңға назар аударатын болсақ, сол жақта енді Әлхан Астановтың орнына біздің негізгі жұлдызымыз Бахтиер Зайнуддинов ойнайтын болады. Сонымен қатар енді Асхат Тағыберген өзінің капитандық рөлін бірінші минуттан бастауы тиіс. Ал оң жақта Рамазан Оразов сол күйінше қалай беретін болады, ал Әлхан Астанов таңынан кіріп ойынға жаңа серпін беруі тиіс. Беларусь құрамасы өткен ойында біздің қарқында екенімізді көріп, біздің сұлбамызды айналаған болатын. Яғни біз қандай сұлбамен ойнасақ, олар да дәл сондай сұлбамен ойнаған еді. Ал енді осы ойында өздерінің негізгі сұлбасына көшеді деп ойлаймын. Олар 4-2-3-1 сұлбасымен ойнайды. Осы жерде бізге таныс ойыншылардың бірі Макс Эбом, Политевич Қайратта бұрын ойнаған, сонымен қатар қорғаушы Юденков қазіргі таңда Мақтааралда ойнап жүрген. Келесі қарастыратын аспектіміз ол басымдық. Бірінші ол психология. Қазіргі таңда ұлттық құрамамыз бірінші орында тұр. Психологиялық тұрғыда біздің менталитетіміз, ойымыз фавориттік көшбасшы ойында болып тұрмыз. Сол себепті барлық күшін аямауы тиіс. Екінші аргумент ол саяси жағдай. Қазіргі таңда Беларусь ұлттық құрамасы өзінің алаңында 2021 жылдан бері ойнаған жоқ. Яғни олар номиналды алаңын басқа елдерде өткізіп жүр. Үшінші аспект ол Астана алаңы. Ол біздің әрине тасқамалымыз, әрқашан жанкүйерлер лық толы болып біздің ұлттық құрамаға көмек қолдау көрсетуі тиіс. Себебі егер де осы ойында жеңетін болса, біздің ұлттық құрама тарихи жеңіске жетеді. Яғни лига Б-ға өтеді, сонымен қатар Еуроға өтуге мүмкіншілік алатын болады. Төртінші аспект ол көшбасшы ойыншыларымыз өз бабында, өз қарқында екендігі. Зайнуддинов, Марат Быстров және Ян Вороговский өздерінің чемпионаттарында көшбасшы ойыншылар болып саналады. Себебі олар бірнеше рет өз чемпионаттарының символикалық құрамаларына енген болатын. Беларусь құрамасының басындағы ол эмоцияны шығару. Барлығымыз білетіндей, қазіргі таңда Беларусь елі барлық тараптан қысымға алынып жатыр. Психологиялық тұрғыдан болсын, саяси жағынан болсын қысымға алынып жатыр. Сол себепті қандай да бір позитивті жаңалық есту үшін өздерінің ұлттық құрамасына былай айтқанда жеңісті талап етуі мүмкін. Сол себепті олар да бар күш жігерін салады, бар ашу ызасын осы ойыннан алуы да мүмкін. Сонымен қатар айта кететін жай, Беларусь командасы, Беларусь құрамасы біздің ұлттық құрамадан ешқашан жеңілмеген. Үміт. Қазақстан ұлттық құрамасына үміт беретін ойыншы ол Абат Айымбетов. 4 соңғы ойында 3 рет гол салған. Ол лигасы үздік сүрмелегендер арасында екінші орында тұрған үздік сүрмелеген. Абат Айымбетов сонымен қатар Премьер Лигада өте нашар ойнап жүрсе де ұлттық құрамада әрдайым жігермен, сақалымен, сақалының сәттілігімен келетін жігіт. Осы жасанды төсеніштің әр бұрышын, әр қырын, әр талшығын білетін ойыншы, сол себепті бұл жерде гол салмай кетпеуі тиіс. Ал Беларусь құрамасының үміт беретін ойыншысы ол да осы Астана аренасымен жақын таныс. Астананың ойыншысы Макс Эбонг. Макс Эбонг ол Астананың потенциалды жұлдызы, потенциалды ең қымбат ойыншысы, болашақта потенциалды ең қымбат трансфері де болуы мүмкін. Қазіргі таңда Қазақстан Премьер Лигасында 19 ойын көрсетіп, соның екеуінде гол салып, 6 рет ассист жасаған екен. Сонымен қатар өзінің ұлттық құрамасындағы қазіргі таңда осы ойыншының үстінен ең көп фол жасалатын ойыншы, яғни 5 рет оның үстінен фол жасаған екен. Жұлдыз. Қазақстан ұлттық құрамасының жұлдызы ол Бахтиер Зайнуддинов, әрине ЦСКА
құрамасында қазір тым жақсы өнер көрсетіп жүр. Бірақ айта кетерлік жайт, ЦСКА командасы қазіргі таңда 3 орталық қорғаушымен ойнап жатыр, ал Бақтияр Зайнеген сол 3 орталық қорғаушының сол орталық қорғаушысы рөлін атқаруда. Қазіргі таңда Бақтияр Зайнеденов 9 тур ойнаған болатын болса, соның бірнеше рет символикалық турына кіріп, ЦСКА-ның үздік ойыншысы атанып жүр. Сол орайда қазіргі таңда біздің ұлттық құраманың ойнап жатқан ойыншылар арасында үздік сұрмергені гол сала алмай қала ма деген ой да бар. Сонымен қатар айта кетерлік жайт, ол қазіргі таңда Руслан Балтиевтен біздің ұлттық құрама жейдесіндегі ең үздік сұрмергеннен 4 голға қалып келе жатыр. Осы ойында бір гол салып қысқартса екен деген үміт бар. Сонымен қатар Бақтияр Зайнутдиновтың шамалы ызасы ма бар сияқты, себебі ол жарақат алған кезде ұлттық құрама ең жақсы көрсеткіштерге жеткен болатын. Сол себепті ол да осы команданың жұлдызы, осы команданың көшбасшысы екенін дәлелдеуі тиіс. Беларусь құрамасындағы ол Евгений Яблонский, ол капитаны сол команданың. Сонымен қатар Беларусь құрамасындағы доптың алға жылжуын, доптың ұсталуын, әр пастың өзінің адресатына жетуін қадағалайтын ойыншы осы Яблонский. Оның пас дәлдігі 77%. Ол тіреуші жартылай қорғаушы үшін ол өте жақсы көрсеткіш. Сонымен қатар 4 ойында 3 рет ол фол жасаған болатын, яғни ережені бұзған екен. Ол да тіреуші жартылай қорғаушы үшін жақсы көрсеткіштердің бірі. Сонымен қатар Беларусь ұлттық құрамасының ең қымбат әрі ең бағалы легионерлердің бірі болып саналады. Сонымен сіздерге видео ұнады ма? Видео ұнаса лайк басып комментарий жазып кетіңіздер. Сонымен ұлттық құраманың ойынын бірге тамашалайық, бірге жанкүйер болайық. Келесі кездескенше сау болыңыздар.